Бұдан былай жазасымен айыппұлын толық өтеген кез келген азамат сотталмаған деген анықтаманы алуға құқылы. Бұл туралы бас прокуратураның комитет төрағасы Бағдат Мусин айтты. Алайда бұл жаңашылдықтың мемлекеттік қызмет жүйесіне, оның ішінде құқық қорғау органдарына еш қатысы жоқ. Сонымен қатар жеке жұмыс беруші жұмысқа орналасушының соттылығы бар жоғын білу үшін анықтаманы арнайы құрылған ақпараттық жүйе арқылы сұрата алады. Осылайша халыққа қызмет көрсету орталықтарында осы анықтаманы алушылар саны едәуір азаяды. Ал шетелге шыға тұлғаларға арнайы мөр басылған анықтаманы беру мерзімі 22 күннен 8 күнге қысқарды. Жұмыс берушілерге арнайы сервис ұйымдастырдық. Бұл толық ақпаратты бұрынғыдай, жаңа қылмысқа тартылған толық ақпаратты біз сол ақпараттық жүйе арқылы беретін боламыз. Ол жаңа әкімдіктерге жүгініп, ақпараттық жүйеміз арқылы сол ақпаратты, жаңа сол анықтамаларды толық негізде алатын болады.